Атамыра мәдениет орталығының қолдауымен Құдайкөл ауылдық клубының ұйымдастыруымен аталмыш орталықтың 30 жылдығына орай мықты отбасы мықты мемлекет жобасы аясында әке алтын діңгек диалог алаңы өтті. Әке алтын діңгек деген тақырыпты алғанымыздың өзі тегін емес. Бұл отбасындағы әсіресе ұл баланың тәрбиесі, әке мен ұл баланың арасындағы қарым-қатынас, жалпы әкенің отбасындағы қоғамдағы алатын орны қаншалықты, осының бәрін кейінгі жас ұрпақтарға жеткізу үшін және де осы бүгінгі арнайы шақырылған қонақтардың бір-бірінен үлгі өнеге алу үшін әрқайсының өзінің бір жеке тәжірибесі, жеке бір ұстанымы бар ғой. Соны кейінгілерге, жастарға, қазіргі осы жас әкелерге үлгі ету үшін біз бүгінгі осы диалог алаңын ұйымдастырып отырмыз. Иә, бұл шараның мақсаты бала мен әке арасындағы тығыз әрі ыстық байланысты ұғындыру. Осыған орай аталмыш шараға отбасындағы әке орнын, рөлін көрсете отырып, сөзіне ісі сай, әке өсиеті мен тәлім тәрбиесін қатар алып жүрген әкелер қатысты. Мысалы, оның бірі Серік Заңов. Серік Заңов ол қай саланы алмасаңыз да, әр салада ол өте белсенді қоғам белсендісі, тілдің жанашыры, мәдениет пен өнерді қай саланы болмасын, тәрбие, шежіре, қазақ халқының ұлттық салт дәстүр әдет-ғұрпына байланысты барлық тақырыпқа сөз қозғасам, осы Серік көптеген тақырыптарға, жауаптарға, сұрақтарға жауап бере алады. Сондықтан ол кісінің де айтары бар деп есептейміз. Сонымен бірге диалог алаңына біз замандас ардагерлер бірлестігінен Ибраев Қабдулуахит ағаны шақырып отырмыз. Ол кісінің де жастарға айтары өте мол екенін білеміз. Сонымен қатар мына жас әкелердің арасынан біз Диас Еренғайыпты шақырдық. Ол мына аралас жекпе-жектен әлем чемпионы болған. Оның да өзінің ұлы бар, қазір отбасында тәрбиелеп отыр. Оның да кейінгі жастарға да айтары мол, өнегесі де мол деп есептейміз. Және де осы қатысушылардың әңгімелерін тыңдап, оны сараптайтын сарапшыларды да шақырдық біз. Тәрбиелік мәні зор шараға Екібастұз политехникалық колледжінің студенттері мен облыстық көпсалалы көптілді дарынды балаларға арналған лицей-интернатының жоғары сынып оқушылары қатысты. Өсе келе балаға дұрыс тәрбие беру, дұрыс білім беру ол менің осы бас мақсатым. Және де менің осы жалғыз балам бар, бірақ та менің 150-ге шәкіртім бар. Әрдайым осы бапкер дейміз, ол балаға, оқушыларға екінші әкедей болады. Бізге баладай көреміз, өзінің шәкірттерін. Біз осы шәкірттермен бірге қаншама ұзақ уақыт бөлеміз, оларға көңіл бөлеміз. Ұтылып қалған кезде қастарында боламыз, қайғы болған кезде қастарында боламыз, қолдаймыз, тірек боламыз оларға. Бүгінгі таңда жұмыс істеп отбасына көңіл бөлуді ұмыт қалдырып жүрген ер азаматтарға ой салатын бұл шара әкенің рөлі, жақындарына қарым-қатынасы қандай болу керектігі кеңінен айтылды.